Корея келіп істеп атқан адамдардың көзі енді ашылып атыр. Ол шындық. Қазақстанның ішінде жүрген адамдарды бізде саяси сауатсызбыз. Оны мен қазір мойындаймын. Шын. Ассаламу алейкум. Мұхтар қабылұлы. Рахмет сіздің осы үлкен еңбегіңізге. Қазақ ұлтын әлемдегі дұрыс дамыған мемлекетке айландырам деп істеп жүрген жұмысыңыз үшін. Мен оңтүстік Кореядан хабарласып тұрмын сізге. Дұрыс. Кезінде, қазір кешірім өтінемін сізден. Кезінде мен сізге сенбеген едім. Кореяға келгеніме биыл 6-шы жыл. Мен бұл жерде нелегально жұмыс істеймін. 6 жылда мен үйімді көрген жоқпын, әке-шешемді көрген жоқпын. Не приходится бізге нелегально работать. Соның өзінде біз айлығымыз 2000 доллар. 2000 доллар дегенде айтыңызшы, 1 миллион теңге деп соны айтып қойыңызшы, әйтпесе халық сенбейді. 1 миллион теңге. 1 миллион теңге бұл қыздарға ең жеңіл жұмыс. А ұл балаларға стройкада істейтін олар бізден көп табады. Оңтүстік Кореяға келіп, біздің көзіміз ашылып атыр, демократия деген не екенін, что реально можно заработать такие деньги. Кореяға келіп істеп атқан адамдардың көзі енді ашылып атыр. Ол шындық. Қазақстанның ішінде жүрген адамдарды бізде саяси сауатсызбыз. Оны мен қазір мойындаймын. Шын. Саяси сауатсызбыз. И ертегіге сенеді біздікілер. Шүкір, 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 осы күнімізге шүкір, шүкір. Ол шүкіршілік ішіне аға апармайды ол. Қаншама жастар жүр мына жерде. Талантты дипломмен, екі дипломмен, үш дипломмен. Қазақтар жалқау деп айтады, мен оған келіспеймін. Стройкада жүргендердің бәрі қазақ балалар. Мореда жүргендердің, балықшылардың бәрі қазақ балалар. Поляда жүргендердің бәрі қазақтар. Заводтың іші толған қазақтар. Мен Қазақстан Республикасының азаматтарын айтқым келетіні, это реально можно заработать такие деньги. Бізде де олай табуға болады. Отанды көбірек табуға болады. Қазақтардың кеватқан бәрін айтатыны, кредит жабуым керек, кредит жабуым керек, кредит жабуым керек. Ешкім өзіне, мен мысалға 6 жылда 2 двухкомнатный квартира алдым. А мен 6 жылда Қазақстанда үйтіп жұмыс деп ала алмаймын. Мен арасында бізде комментарий оқып жатырмын. Мұхтар Әблязов миллиардер. Оның қолында 500 000 доллар жоқ па деп соған таң қалып жатыр. Содан кейін басқаларда сондай сөздер жазып жатыр. Ақшам болғанда мына билікті бір жылдың арасында құлататын едім. Шынды айтқанда сол жұмысты жасауға біраз қаржы керек.